мен дегенің сол мошенниктарға тап болып 2,5 мың ақша салып криптовалютаға, содан ақшамды шығара алмай қалдым. Мен сондай бір мошенниктер в общем шығаратын кезде маған қайта ақша сал деп, миллион ақша салсаң ақшаны шығарамыз деді. Мен соған алданып, соның аяғында ақша салмайтындай болдым да. Соң ақшамды шығару үшін қанша мен юридический компанияларды іздедім. Содан осы бір компанияға тап болып, сол жерде Николай Родионович деген кісі жұмыс істейді екен. Сонымен келісіп, сол кісі маған көмектесіп, басында мен ол кісіге де сенген жоқпын. Ойладым, енді оларда сол мошенниктардың біреу шығар, алдап кете ма, не істеймін, берем ба, бермеймін ба деген ой көп болды менде. Сол аяғында енді ол кісілердің көмегі тиіп, сол ақшамды алатын болып маған көмектесті. Сол Николай Родионовичқа көп рахмет айтам. Олар маған осылай ақшамды шығаруға көмектесіп, қол ұшын берді. Сізге көп рахмет, Николай Родионович.